Саламатсыздар ма? Еңбекті қорғау пәні бойынша үшінші тақырып. Үшінші дәрістің үшінші тақырып. Өндірістік жарақаттану мен кәсіптік аурулардың себептерін зерттеу әдістері. Қарастыратын төрт сұрағымыз бар. Біріншісі, әр мамандыққа тән қауіпті және зиянды факторларды сипаттау, талдау және болжау. Екінші сұрақ, жарақаттар мен кәсіби аурулар туралы түсінік. Үшінші сұрағымыз – қауіпті және зиянды өндірістік факторлардың жіктелуі. Және төртінші – жұмысшыларды қорғау құралдарын жіктеу, ұжымдық және жеке қорғану құралдарын қарастырамыз. Өндірістегі жазатайым оқиға термині оған қауіпті өндірістік фактордың әсерімен байланысты жұмысшының жағдайын, ал өндірістік жарақат термині өндірістік жарақаттардың жиынтығымен сипатталатын құбылыс деп түсініледі. Өндірістік жарақат бұл еңбек міндеттерін немесе тапсырмаларды орындау кезінде қандай да бір қауіпті өндірістік фактордың әсерінен кенеттен пайда болған және еңбек қауіпсіздігі талаптарының сақталмауынан туындаған адам ағзасының зақымдануы немесе оның дұрыс жұмыс істеуінің бұзылуы. Өндірістік жарақаттарды зақымдану сипатына қарай жіктеуге болады. Ол механикалық, бұған кіретіні көгеру, кесу, тіндердің жарылуы, сынықтар, тағы басқалар береді. Термиялық, жылы соққысы, күйік, аяз, үсік дегендер кіреді бұған тағы. Химиялық, күйік, жедел улану, электрлікке, күйік, тіндердің жарылуы және тағы басқалар. Сәулелік, тіндердің зақымдануы, жүйенің бұзылуы, аралас, ол бірнеше себептердің бір мезгілде әсер етуінің әсерлі салдары. Жарақаттың салдары уақытша немесе тұрақты мүгедектік өлім болуы мүмкін. Жедел улану, үсік шалу, жұмыс кезінде болған жылу соққысы да жарақаттанудың бір түрі болып табылады. Өндірістік жарақаттың әрбір жағдайы бойынша тергеу жүргізіледі. Жазатайым оқиға болған мән жағдайларды анықтайды және оны туындатқан себептерді анықтайды. Бұл ретте тергеп тексеру актісі жазатайым оқиғаны орын алған растайтын жалғыз бастапқы құжат болып табылады. Тергеп тексеру материалдарының негізінде кінәлілер анықталады. Тергеп тексеру актілері еңбекті қорғау жөніндегі мемлекеттік статистика үшін материал болып табылады. Тергеп тексеру материалдарының негізінде жарақаттануды азайту және жою жөніндегі іс шаралар жоспарланады. Тергеу мақсаттары: зардап шегуге зиянды өтуі, кінәлі адамдарды жауапкершілікке тарту және жазатайым оқиғаны себептерін жою. Осы үш түрінің негізгі міндеттері: жазатайым оқиғаны өндіріспен байланысын орнату, өндірістегі жазатайым оқиға туралы актіні N1 және жазатайым оқиғаны тергеп тексеру туралы актіні рәсімдеу. Жаңағы айтып отырған толтыратын ең бірінші алғашқы документіміз бұл акт N1 деп аталады. Келесі кінәлі адамдар жауапкершілікке тартудың негізгі міндеті қандай құқықтық актілердің талаптары бұзылғанын анықтау және осы бұзушылықтарға кінәлі адамдарды анықтау. Келесі жазатайым оқиғаның себептерін жоюдың негізгі міндеті бұл іс шараларды әзірлеу. Жазатайым оқиғаның себептерін жою бойынша сондай оқиғалардың қайта туындауының алдын алу бойынша. Өндірістегі жазатайым оқиғаларды тергеп тексеру жөніндегі жұмыстағы негізгі кемшіліктер. Атап өтсек, ол актілерде бұзылған
деп көрсетілген ережелердің тармақтары көбінесе анықталған бұзушылықтарға сәйкес келмейді. Апаттың нақты техникалық себептері әрдайым анықталмайды. Жазатайым оқиғаларды тергеп тексеру жөніндегі құжаттардың талаптарын жеткіліксіз білу. Келесі жеткілік жазатайым оқиғаларды тергеп тексеруді жүргізу кезінде актілер, нұсқамалар беру жөніндегі міндеттерін орындамау. Және жазатайым оқиғалардың есепке алу карточкаларын уақытылы рәсімдемеу. Өндірістегі жазатайым оқиғаларды тергеп тексеру және есепке алу. Өндірістегі жазатайым оқиғалар тергеп тексеруге жатады. Жарақаттар, оның ішінде басқа адамның сондай-ақ оларға теңестірілген жарақаттар, жедел улану, жылы соққысы, күйік, үсік шалу, суға бату, электр тоғымен, найзағай мен сәулемен зақымдану, бауырымен жор ғалаушы жәндіктердің шағуы, жануарлар келтірген дене жарақаттар, жарылыстар, авариялар, құрылыстар мен конструкциялардың қирауы. Осылардың бәрі міне жазатайым оқиғаларға кіреді. Және әкеп соқтырғандар, қызметкерді басқа жұмысқа ауыстыру қажеттілігі, еңбекке қабілеттілікті уақытша немесе тұрақты жоғалту, қызметкердің қайтыс болуы жатады. Жазатайым оқиғалар, егер олар орын алса, тергеп тексеруге және есепке алуға жатады. Келесі, үйім аумағында немесе одан тыс жерде, жұмыс уақыты ішінде, сондай-ақ жұмыс басталар алдында және аяқталғаннан кейін, немесе жұмыстарды үстем уақытта, демалыс және жұмыс істемейтін мереке күндері орындау кезінде, өндіріс құралдары мен киімдерді ретке келтіру үшін қажетті уақыт ішінде. Келесі, жұмыс беруші ұсынған көлікте не жеке көлікте жұмыс орнына бара жатқанда, көрсетілген көлік жұмыс берушінің өкімі бойынша не еңбек шарты тараптарының келісімі бойынша өндірістік мақсаттарында пайдаланған жағдайда, қызметтік іс сапар орнына барған және кері қайтқан кезде, ауасымаралық демалыс кезінде, көлік құралында ауысушы ретінде жол жүрген кезде, ауысармалық демалыс кезінде вахталық әдіспен жұмыс істеген кезде, табиғи және техногендік сипаттағы апаттың, аварияның және басқа да төтенше оқиғалардың зардаптарын жоюға қатысуға қызметкерді белгіленген тәртіппен тарту кезінде және қызметкердің еңбек міндеттеріне кірмейтін, бірақ жұмыс берушінің мүддесі үшін жасалатын, немесе аварияны, немесе жазатайым оқиғаны болғызбауға бағытталған іс-әрекеттерді жүзеге асыру кезінде. Осылай жатады міне. Келесі енді тексеруге өндіріспен байланысты емес жазатайым оқиғалар жатады. Ол келесі, денсаулық сақтау мекемесі және тергеу органдары белгілеген тәртіппен жастаған жалпы ауру немесе өзін-өзі өлтіру салдарынан қайтыс болу. Келесі, техникалық спирттер, хош иісті, есірткі және басқа да алкогол заттары пайдаланатын технологиялық процестің бұзылуына байланысты емес қызметкердің алкогольдік немесе есірткілік масаң болуы жалғыз себебі болып табылатын өлім немесе денсаулықтың зақымдануы және құқық қорғау органдары өкілдерінің қорытындысы бойынша қылмыстық жазаланатын іс-әрекет белгілері бар теріс қылық зардап шеккен адам жасаған кезде болатын жазатайым оқиға жатады.
жазатайым оқиғаларды жіктелуі. Бұл келесі түрде жіктеледі. Алынған зақымданулардың сипаты мен және осы зақымданулармен байланысы асқынулар, сондай ақ созылмалы аурулардың өршуі және дамуы, денсаулықтың бұзылуының ұзақтығы, алынған зақымдаулардың салдары, не осылай жатады. Өндірістік жарақаттың ауырлық дәрежесі туралы қорытындыны жұмыс берушінің немесе өндірістегі жазатайым оқиғаны тергеп тексеру жөндегі комиссия төрағасының сұрау салу келіп түскен кезден бастап 3 тәулікке дейінгі мерзімде зардап шегушіні емдеу жүзеге асырылатын емдеу алдын алу мекемесінің клиникалық сараптама комиссиялары береді. Бұл қорытынды міндетті түрде емнің сипатына қарамастан шығу эпикризінде ресімделеді. Өндірістегі ауыр жазатайым оқиғаларға мыналар жатады. 60 күн және одан астам еңбекке қабілеттілігінен уақытша айырылуымен денсаулықтың ұзақ мерзімді бұзылуы. Келесі еңбекке қабілеттіліктің тұрақты жоғалуы. Бұл мүгедектік. Және үшіншісі кәсіптік еңбекке қабілеттілігінен айырылуы 20% және одан жоғары. Бұдан әрі қарай жедел кезінде болатын өндірістегі жазатайым оқиғалары жазып қойды, мына келесілер жатады. Бұған кез келген ауырлық дәрежесіндегі және кез келген генездегі шок, әртүрлі этиологиялардың комасы, жаппай қан жоғалту, жедел жүрек немесе тамыр жеткіліксіздігі, коллапс, ми қан айналымының бұзылуының ауыр дәрежесі, жедел бүйрек немесе бауыр жеткіліксіздігі, жедел тыныс алу жеткіліксіздігі және осы тағы басқалар жатады екен. Жазатайым оқиғалар. Бұлар жеңіл болып бөлінеді және ауыр топтық өлімге бөлінеді. Жеңіл түрінде 3 күн ішінде тергеу жүргізілу керек. Ұйымның комиссиясы тексереді, құрамында 3 адамнан кем емес бұйрықпен беріледі. Әрі қарай және әрбір зардап шегуге 2 және 3 данада N1 нысаны бойынша өндірістегі жазатайым оқиғалар туралы акт жасалады. Және әрі қарай N1 актісі жұмыс берушіде 45 жыл сақталады. Әрбір зардап шегушіге N1 акциясы жасалу керек. Және N1 акциясы әлеуметтік сақтандыру қорына жіберіледі. Ауыр топтық өлімі жазатайым оқиғалар бойынша 15 күн ішінде тергеу жүргізілу керек. Және бұл хабарлама тәуелдік ішінде прокуратура, Қазақстан Республикасының тиесілілік ведомстволары және субъектілері бойынша республикалық орган, аумақтық кәсіп тік ұйымдар, мемлекеттік қадағалау органдар, ұйымда қызметкерді жіберу, әлеуметтік сақтандыру қорына жіберіледі. Және осыдан жұмыс берушінің бұйрығымен мемлекеттік қадағалау органдары өкілдерінің қатысуымен комиссия тағайындалады. Әрі қарай жаңағы атап кеткендей акт жасалады. Әрбір зардап шегушіге және топтық тергеу актісі және материалдары ауыр немесе өлім болған жағдайда жазатайым оқиғалар прокуратураға 3 күндік мерзімде жіберіледі. Құжаттардың көшірмелері тиісті мемлекеттік еңбек инспекциясына және тиісті қадағалаудың аумақтық органдарына жіберілу керек. Жазатайым оқиғаларды тергеп тексеру тәртібі өндірісте. Жалпы тәртіп өтініш берілген күнінен бастап 3 күннің ішінде немесе 1 айға дейін берілу керек. Құрамында комиссия тексереді. Ұйымда және дара кәсіпкерде деп бөлінеді. Ұйымда бұл еңбекті қорғау жөндегі маман кіру керек. Жұмыс берушінің өкілі, кәсіби органның
немесе өзге де қызметкерлер уәкілеттік берген өкілді органның өкілі, дара кәсіпкерде жеке кәсіпкер, зардап шегушінің сенімді тұлғасы, еңбек қорғау жөндегі маман, және екеуіне де кіретін, келген жағдайда зардап шегуіне сапарға жіберген ұйымының өкілі кіреді. Жазатайым оқиғалар тергеп тексеру тәртібі өндірісте арнайы тәртіп. Бұл 15 күн ішінде қарастыру керек. Жазатайым оқиғалар тергеуге жатады. Мен жерде 3 топқа бөлініп тұр. Бұл біріншісі топтық деп саналады, егер де 2 және одан көп адам болса. Ауыр және өлімге алып келетін. Жазатайым оқиғалар. Бұның бәрі комиссия әдеттегі тәртіппен басқа құрамында тексереді. Бұндай жағдайларды және еңбекті қорғау жөніндегі мемлекеттік инспектор, сақтандырушыны атқарушы органдары өкілдері, Қазақстан Республикасының субъектісінің атқарушы өкілдері құрылады. Аумақты кәсіподақтар бірлестік өкілі жәбірленушінің өтініші бойынша оның сенімді тұлғасы және ауыр деп отырғанымыз 5 және одан да көп адам қайтыс болған жағдайда мемлекеттік еңбек инспекциясының атқарушы биліктің мемлекеттік органының кәсіподақтар бірлестігінің өкілдері және арнайы уәкілетті органның бақылауындағы объектілердегі жазатайым оқиғалар кезінде қадағалау органдарына олардың өкілі. Егер де 15-тен астам адам қаза тапқан ірі авариялар кезінде комиссияны Қазақстан Республикасының үкіметі тағайындайды. Және алдарыңызда мынау жаңа атап кеткен акт N1-дің формасы міне осындай түрде болады. Мына бірінші, келесі екінші беттері, үшінші және төртінші беттері алдарын көрсетіп отырмын. Келесі қарастыратын сұрағымыз кәсіптік ауруларды тексеру және есепке алу. Кәсіптік аурулар, өткір және созылмалы аурулар улану деп аталады. Олардың пайда болуы жұмысшылар мен басқа адамдарды ұйымның немесе жеке кәсіптердің тапсырмасы бойынша еңбек міндеттерін немесе өндірістік қызметті орындау кезінде зиянды өндірістік факторлардың әсерінен болады. Кәсіптік аурудың болуының анықтау бірінші кезең. Бұл негізінде 3 кезеңнен тұрады. Бірінші кезеңде міне астына кетіп жатыр. Бір тәулік ішінде ауру туындаған объектінің қадағалау жүзеге асыратын мемлекеттік санитарлық эпидемиолог қадағалау болу керек. Және науқас бір ай мерзімінде мамандырылған емдеу алдын алу мекемесі тексерілу жіберілуі тиіс. Және қорытынды диагноз медициналық қорытындысы болып табылады. Әрі қарай екінші кезеңіміз және үшінші кезең қарастырып кетіп отыр. Келесі қарастыратынымыз зиянды және қауіпті өндірістік факторлар және олардың қорғану шаралары. Бұл 4 бөлімден тұрады: физикалық, химиялық, биологиялық және психофизикалық. Физикалық жататын электрлік, механикалық, жылу, жарық, радиациялық жатады. Химиялық бұл отты, тітіркендіргіш, сенсибилизациялаушы, канцерогенді және репродуктивтілікке әсері. Биологиялық бұл микромен және макроорганизмдер. Микроорганизмдер дегеніміз бұл вирус, жаңағы бактериялар жатады, а макроорганизм дегендеріміз бұл жәндіктер, жануарлар жатады. Психофизикалық қарататын физикалық артық жүктеме немесе жүкті психикалық жүктемелер деп атаған. Перегрузка деп айтатын негізінде. Өндірістік факторлары адамға әсер етеді. Еңбек жағдайлары жүктеуді келесі бойынша жіктеледі бұл. Оңтайлы, рұқсат етілген, зиянды және қауіпті болып бөлінеді. Еңбек жағдайлары бойынша жұмыс орындарының аттестаттау және сертификаттау жүргізу керек. Не алдарыңызды көрсетіп отырып, оны 3 түрге бөлінеді. Келесі физикалық факторлар деп отырғаны жаңағы 4 түрінің біріншісі. Физикалық факторға жататыны. Бұл температура, ылғалдылық, ауа жылдамдығы, жылу сәулесі,
келесі иондамайтын электромагниттік өрістер және сәулелер, иондық сәулелер, өндірістік шу, ультрадыбыс, инфрадыбыс, діріл, жарақаттандыру, табиғи, жасанды, жарақтандырулар жатады. Электрлік зарядталған ауа бөлшектері аэроиондар деп аталады. Бұның бәрі физикалық факторлар. Еңбек процесінің факторлары. Бұл еңбек ауырлығы және еңбек шиеленісі деп аталады. Келесі өндірістік апаттың себебі. Жазатайым оқиғалардың себептеріне, себептерін біз келесі топтастыруға болады, келесі де. Бұл топқа кіретіні ұйымдастырушылық себептерге, сапасыз оқыту мен нұсқау беру, еңбек пен демалыс режимінің бұзылуы, жұмыс орындарының ұйымдастырудағы кемшіліктер, қорғаныс құралдарының ақаулары жатады. Келесі техникалық себептерге, бұл машиналардың конструкциялық кемшіліктері, жаңағы технологиялық режимдерінің қауіпсіздік талаптарын сәйкес келмеуі, тағы басқалар. Санитарлық гигиеналық дегеніміз бұл жағдайда өндірістік ортаның қанағаттанарлықсыз жағдайы. Экономиялық себептерге, жұмыстың тұрақсыздығы, артық жұмыс істеуге деген ұмтылыстан, жаңағы балалар мекемелерін қамтамасыз етуден, жалақы беру мерзімдері бұзудан және тағы басқалар. Физиологиялық факторлар әсері дегеніміз бұл адам ағзасының сипаттамаларын қолданылатын техниканың түріне, жұмыс және тынығу режиміне байланысты жұмыстар кіреді. Және психологиялық себептер бұл жұмысқа қанағаттанбау, монотондылық деп айтылады. Ұжымдағы психологиялық климат, жеткіліксіз дайындық пен белгісіздік, алкогольге тәуелділік және тағы басқалар кіріп жатыр. Келесі қызметкерлерді жеке қорғану құралдарымен қамтамасыз ету. Бұл жаңағы соңғы сұрақ бойынша бұған кіретіні ұжымдық қорғау құралдары және жеке қорғану құралдары. Бұл алдарыңызда мен көрсетіп отыр, ұжымдық қорғауға қандай жаңағы нелер кіреді, нелерден тұрады және жеке қорғаныс құралдары. Бұл қандай заттардан тұрады, алдарымызда көрсетіліп отырғандай. Және осы дәрістің соңғысында бақылау сұрақтары берілген, 4 сұрақ. Осы сұраққа сіздерге жауап беруді ұсынамыз. Осымен сабағымызды біз аяқтаймыз.